Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, эфирде бірінші студия хабары және оның жүргізушісі мен Дәуренбек Әбдібек. Кезінде Ахмет Байтұрсынұлы газет халықтың көзі, құлағы һәм тілі деп жазған еді. Бұл уәж бұқаралық ақпараттың әу бастағы міндетін аңдатса керек. Ендеше бүгінгі қазақ журналистикасының ахуалы қандай? Бастапқы бағытынан жаңалған жоқ па? Озған тұсы қайсы, кемшілігіне де? Студияда осы тақырыпты ақпарат саласының үздігі Нұрсұңқар, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының иегері Сейфолла Шайынғазымен бірге талқылайтын боламыз. Сейфоллаға, студиямызға қош келіпсіз. Енді мына алғашқы сауалды осы қазіргі ақпараттың ахуалынан бастасаңыз, өзіңіз бүгінгі таңда жаңалықтарды қайдан көресіз? Енді қазір ақпараттың түрі көбейді ғой. Ғаламторды қарайсыз ба? Телеарнаны қарайсыз ба? Әлде газет оқисыз ба? Елдегі жаңалықтарды жалпы қайдан біліп отырсыз? Енді біз журналист, мамандығымыз журналист болғандықтан, кәсібіміз өмір бойынан тауып жоып келе жатқан кәсібіміз болғандықтан, біз әлі де болса газет оқимыз. Теледидар хабарларын, жаңалықтарын әсіресе үзбей, жібермей қарап отырсамыз. Енді біз кешегі кеңестіктен алған тәрбиеміз бар. Иә, кешкілік ол кезде халық теледидар қарап отыратын еді ғой. Ол кезде қазіргідей ұялы телефон деген жоқ, смартфон деген жоқ. Сондықтан сол кеш болса, өзіміз сол сағат 7-ден бастап, иә, бірнеше қазақстандық телеарналарды қараймын. Енді әлемде болып жатқандар, оқиғалардан хабардар болу үшін жаңағы Евроньюс деген бар, сол каналды қараймыз. Иә, сөйтіп сол жаңалықтарға қанығып отырамыз. Иә, қазір телеарнаның да жаңағы ақпараттың да түрі көп қой өзі. Иә. Мысалға сіз енді сіздің айтуыңыз бойынша сіз енді бұрынғы қалған әдетпен телеарна, газет, журнал оқисыз, бірақ көп адамдар қазір мынау әлеуметтік желіден, ғаламтордан қарайды. Сіздің ойыңызша сол ақпараттың қайсысы адастырмайды адамды? Өйткені ақпарат көп болған сайын оның бәріне бірдей сене беруге де болмайды ғой қазір. Ол рас, енді шындап қайсысы мысалға дұрыс нақты ақпарат қайсысын алуға болады осыны? Соны жұрт өте қиналады. Біреу асырады, біреу асырып айтады. Жұрт қиналады. Иә, соның қайсысының шындығы екенін дөп басып айту қиын. Дөп басып. Енді өзіңіз қайсысына сенесіз? Жасыратын жоқ. Енді 100% айтылғандардың бәріне сенемін десем, ол әрине дұрыс болмас еді. Жалпы оның үстіне өзім журналист болғандықтан кейде журналистердің әсерелейтінін білемін. Болмашы нәрсені боямалап көрсететінін білемін. Оны енді журналистердің әдіс тәсілі дейді, анау көрерменді оқырманын тарту үшін сондай әдіс тәсілдер қолданылады. Мен ол жағын жаңағы шығартпастап отырамын. Жарайды, енді сізді алдай алмайды екен кез келген ақпарат құралы. Ал жай қарапайым көрермен мен оқырманға мысалға қандай пікір айтар едіңіз осы ақпаратты адаспай қабылдау үшін? Мысалға ол енді мынау қалай қабылдаған дұрыс? Жалпы ақпарат қабылдау мәдениеті қалай болған дұрыс? Қисын деген бір әдемі сөз бар ғой. Қисын деген орыс тілінде, термин тілінде логика дейді. Мен өзім кез келген нәрсені тіпті бір адаммен әңгімелессем де талассам да, я болмаса біреулер қазір данышпандар көп, мынау былай болады, мынау денсаулыққа байланысты айтады, мынаны іште мынандай жасасаң тез жазылып кетесің, мынандай жаңағы әлгі крем дейді ғой, жақпамай дейді қазақтар, соны жақсаң бетің 18-дегі жігітке, 18-дегі қыз боп қаласың деген сияқты неше түрлі жарнамалар бар, ақпараттар бар. Ана жерде айтып жатыр екен, мына жерде бүйтіп жатыр екен. Мысалы теңіздің жағасында бір қобыжық шығып қапты деген жер жақын интернетте. Мен сондайларды оқып көріп отырған кезде жаңа қисынға саламын. Яғни осыны қазақша айтқанда қайсы ақылға сияды, қайсының болу мүмкіншілігі басым, соны жағын аламын. Мен халыққа да соны айтарым. Мына жарнамаға мен жақында ғана жарнаманың жақсы жоқ деген колонка жаздым. Иә, шындап келгенде жарнаманың жақсы жоқ. Біздің қазақ жарнаманы мына стақан жарнамаласа осының ерекшелігін айтып жатыр деп түсінеді. Ешқандай жарнама, ешқандай тауардың артықшылығын айту мақсатын көздемейді. Ол сол тауарды не болса да өткізу мақсатын көздейді. Жаңағы ақпараттар да сол. Халықты өзіне тарту, өзінің сөзіне сендіру мақсатын көздейді. Ал оны жалпы қабылдау үшін білім керек, ақыл керек, жаңағы түсінік керек және ең бастысы өмірлік тәжірибе керек. Осыған салып ұрғы, мен бұл сөзді айтып отырған, өкінші қарай біздің халық аңқау ғой, аңғал халық, көп нәрсеге сеніп қалады. Енді осы тұста сол қазір бізде біздің тұрғындардың, жалпы халықтың арасында осы ақпаратты қабылдау мәдениеті қаншалықты қалыптасқан?
қабылдау мәдениеті жақсы қалыптасты. Бұл жерде құр жарлама ғана емес, жаңағы тіпті ел ішіне бір дүрбелең, бүлік туғызатында бір шығып кеткен ақпараттарды сол күйінде қабылдап жатады жұрт. Мен өзім байқаймын. Ол жаңағы айтқан мәселеге деңгеп туындайды, халықтың тәжірибесіндегі сауаттылық деңгейінің төмендігі. Ол ақпаратты бәрін бірдей сол қалпында қабылдай беруге болмайды. Ойлану керек. Әлде бұған сол қалпында қабылдауына, мысалға, біз енді кеңестік жүйеден шықтық қой. Ол кезде бәрі де коммунистік партияның бақылауында болды да, жаңағы ақпарат құралы не айтса, соған сеніп қалыптасты халық. Сол әдеттен арыла алмағандықтың белгісі ме? Сол әдетте бар. Шын айту керек, кеңестік жүйеде бұқаралық ақпарат құралдары өтірік айта қойған жоқ. Бірақ бір нәрсе болды. Ол кеңестік жүйенің идеологиясын жүргізіп отырды. Сондықтан ол кезде енді сол жүйенің мадақтау жағы басым болды. Яғни кейде асырып көрсетеді, я түймедей түйдей қылады. Осы жағы болды. А жалпы кеңестік бұқаралық ақпарат құралын өтірік айту болған жоқ. Өйткені оған бақылау болды, цензура болды. Я журналист жауапкершілік жоғары болды. Қазір ешкім жауапкершілік сезінбейді ғой. Анау кейбір бұқаралық ақпаратқа интернетте әсіресе қарасаңыз, интернетте жазып жатқан жазуларды көрсеңіз анау, иә, балалар қалай оны оқиды мысалы. Өте бір былапыт сөздер айтылады. Ол кезде ондай болмайтын. Қазір анау тіпті Москваның, Мәскеудің керемет теледидарын қарасаңыз, жыртық шалбармен сахнаға шығып жатады. Ондай ол кезде болмайтын. Бұл мен бұны дұрыс нәрсе деп есептемеймін. Адам бол демократия, демократия, бірақ адам адам болып қалады. Иә. Сондықтан ол жаңағы кеңестік кездегі халықтың ақпарат құралдарына сеніп қалғаны сондай. Әр күнге дейін сол келіп бізге мысалы кеп, мына неге жазбайсыңдар, мына неге айтпайсыңдар дейді. Мен айтамын, қазір ақпарат құралдарының рөлі басқаша, бұрынғыдай емес. Кеңестік кезде барлық ақпарат құралдары халыққа көмектеседі. Жеке келіп шаруаларын айтатын, соны газет жазатын, телевидение көрсететін, сол бойынша белгілі бір шара қолданатын. Өйткені ол кезде бұқаралық ақпарат құралдары белгілі бір партия ұйымының органы болып есептелетін. Мәселен, аудандық газет аудандық партия комитетінің органы, облыстық газет облыстық партия комитетінің органы. Ал кез келген жарияланған материалға байланысты бір нәтиже шығаруға міндетті ол. Өйткені газет өзінің газеті. А қазір олай емес. Қазір бұқаралық ақпарат құралдары ешкімге де қарамайды. Ешкімнің органы емес. Сондықтан айтылады, бір енді бір демократияның бір көрінісі болады, айтасың, айттың, болды, сол жерде қалды. Мүмкін әлгі бір қоғамдық резонанс сол жағынан, сол жағынан аударып жатқан мәселеде ғана бір шешімін табуы мүмкін, ал былай елеусіз қалған нәрсе, сол қанша айтылса да елеусіз қала береді. Қалайын десе қала береді. Енді осы жерде бүгінгі журналистика туралы айтатын сәт келген сияқты. Жалпы енді өзіңіздің ұзақ жылдық тәжірибеңіз бар. Сіздің көзқарасыңыз бойынша қазіргі қазақ журналистикасының ахуалы қандай? Озығы неде, тозығы неде, кемшілігі неде? Қазақ журналистикасы әрине қоғаммен бірге, өмірмен бірге дамып келе жатыр. Бұрынғы, мәселен, осыдан 25 жыл бұрынғы, 30 жыл бұрынғы мен жағдаймен салыстыруға келмейді. Жетілу бар. Қоғам жетіледі, адам жетіледі сонымен бірге. Сондықтан хабарларды техникада жетіліп жатыр. Мысалы, егер телевидениені айтсақ, газеттің өзінде де қазір түрлі форматтармен шығып жатыр. Қазір түрлі түсті газеттер шығып жатыр. Бұрын тек қана ақ пен қара түспен ғана шығады. Бәрінде ғаламторда сайттар бар. Иә. Сосын жаңағы әлемдік жаңалықтарды қол жеткізу мүмкіндігі артты қазір. Ақпарат алу мүмкіндігі оңайлады. Кез келген жолдан алуға болады мысалы. Осы тұрғыдан алғанда қазір ілгерілеу бар. Бірақ өкінішке қарай біздің қазақ журналистикасында бір жаттандылық таптаурын жағдай қайталанып қала береді. Сол жаңалықтарды беруде. Жалпы шынын айтуым керек, мен өзім осы өмірлік тәжірибемде бір байқағаным, біздің халық ізденуге онша құмар емес. Баяғыда үкімет өлтірмейді дейтін, оған дейін Алла осы бергеніңе тәуба дейтін, осы жетеді дейтін. Таңғы нәсіп тәңірден. Иә, осыдан ары қарай керек жоқ дейтін. Шүкір, біреуден ілгері, біреуден кейін өмір сүріп жатырмыз дейді. Журналистерде сондай бір көзқарас бар. Олай болмайды. Адам қанша жыл өмір сүрсе, сонша оқу керек, үйрену керек. Мен оны жаңағы сұхбат алғандар, алатын журналистерді қарап отырып, мәселен, мен 23 жыл Астанада қызмет істедім. Сонда депутаттарға барса да, басқа бір қоғам қайраткерлеріне барса да, сол бір жаттап алған адамдарға барады да, соған микрофонын тосады. Өйткені аналардың айтатынын біледі. Халық олардың бәрін жақсы көре бермейді, біз халықпыз ғой.
Бірақ олардың өйткені олар түйенің таныған жапырақ дегендей сол адамдарға бара береді. Соны тың нәрсе іздеуге... Тың нәрсе іздеуге ұмтылмайды. Және ана адамдардың айтатын да жаттан сөздер. Соны, содан өткенде мен бүгісіге бардым ғой, білім ғой бүгісіне айтатын, қойшы енді басқа бір адам іздейін демейді. Ол әлемде қазір, мына бізде мынадай нәрсе бар. Бұл кеңес үкіметін келе жатқан. Мен осы бір мына тақырып жазайыншы дейді. Осыны жазғым келіп жүр дейді. Болмаса осы туралы бір хабар ұйымдастырайыншы дейді. Олай болмау керек. Сен өзіңнің қалауыңмен жазбауың керек, қалауыңмен хабар ұйымдастыруың керек. Сен халықтың ойында не жүр, көкейінде халық нені естігісі келеді, нені білгісі келеді, нені қоғамды толғандырып тұрған қандай мәселе, қандай тақырып тұр. Сен соны жазсаң, как раз ана қазақшаны халыққа дөп тиесің. Сонда сені оқиды, сені көреді, тыңдайды сені. Біз осы жағы кемшін. Мен осыны жазайын деп жүрмін. Болмайды оның жазайын деп жүрмін. Сен жазайын деп жүргенің халыққа, оқырманға, көрерменге керек жоқ болуы мүмкін. Міне осы жағы бізде кейде жетпей жатады. Әрине мақты-мақты журналистер бар қазір. Қазақ телевидениесінде, қазақтың газеттерінде, радиода, бұрынғы қарағанда жаңа жетілігі бар. Бірақ егер процентке шақсақ, әрине жақсы жағы азырақта, кемшін істеп жатқан жағы молырақ. Бұнда жағдайда негізі өзі мына бәсекелестікке салып, содан барып бір белгілі бір пікір айтуға болады ғой. Шынында қазір заман бір орында тұрған жоқ, тез дамып жатыр. Сондықтан мұндай жерде пікір айтқанда әрине болдық толдық деп айтуға болмайды. Сондықтан әр кезде осы өз өзімізді сынап, жаңа кемшілігімізді айтып қамшылап отыруымыз керек деп есептейміз. Аға, өзі қазақ әлемде енді көштің соңында қалмаса да басында кетіп бара жатқан жоқ, ол анық қай жағынан да. Журналистикада солай деп ойлаймын, мысалы өзімнің көзқарасым бойынша. Сондықтан бізге әрине дұрыс айтасыз, сол әлде де ізденіс көбірек. Осы туралы жаңағы бір қосымша айтуға болады. Біздің қазақ журналистері, мәселен, байқап қарасаңыз, былай деп айтады. Мысалы газетті сейдіңдер. Неге бұл қазақтар ана орысша газетті оқиды, неге мен қазақша газетімді оқымайды, менің газетімді оқымайды. Болмаса сіздер сияқты телевизионшіктер айтады. Неге олар орыс каналдарын қарайды, неге біздің каналды? А сен ана костюм алғанда қайсы өзің ұнайды, қайсы қоным сапалысын аласың. Мынанікін алайыншы деп алмайсың ғой сен. Сен оқырман ұсыныңның талғамы. Иә, талғамы. Оқырманды өзіңе тартқың келсе, соған сұранысына жауап бер. Деңгейіне жет. Соның сұранысына жауап бер. Иә, сол қалап тұрған хабарды тап, ақпараттарды сол. Ана қалап тұрған, іздеп тұрған соған керек ақпаратты берсін. Көрерменге, оқырманға ренжіме, өзің ренжі, өзің ренжі. Аналардан мысалға сол бәсекелесіңнен сенің көрерменді алып кеткен асып түсіп отыр. Біздің журналистиканың біздің беріп отырғанымыз халық, ол біздің тауарымыз. Ал тауар өтімді болу үшін ол бәсекеге қабілетті болу керек. Ол екеуін қойған. Ауылдың төңірегінде бір шағын бір баяғы таптаурын болған бір тақырыптың төңірегінде қалып қоя береміз. Соны айта береміз. Мыжғылап. Бұлай болмайды. Уақыт алға кетіп баратыр. Иә. Халық бүгін не болып жатыр, ертең не болады, соны білгісі келеді. Өтіп кеткен тарихты езіп отырудың қажеті жоқ. Иә. Осындай қазір әлемдік мынау бұқаралық ақпарат құралдарын қарасаңыз, осы кеше не болды, бүгін не болды, бүгін таңертең болған оқиғаны түсте көрсетіп жатады, беріп жатады. Ол да керек, оперативтілік жаңағы. Бірақ жалпы осы аудиторияны өзіне тартуда, мысалы аудиторияның көп болуы бұл жерде тілге де байланысты сияқты. Мысалға ағылшын тілі әлемнің енді бір 80% ба солай жаулап отыр, мысалға сол ағылшын тілінде көреді бәрі. Орыс тілі мысалға бұрынғы кеңес одағының аумағына түгел тарап отыр, бәрі түсінеді орыс тілін. Сондықтан сол тілде көбірек мысалға қарайды, көреді, оқиды деген сияқты. Осы қазақ тілінің де мысалға бір белгілі бір деңгейге көтеріле алмай отыруы сол тежегіш болып отырған жоқ па бүгінгі мына қазақ журналистикасының жалпы бәсекелестікке қабілетті болуына, дамуына жалпы алып? Ол бар, ол бар. Өйткені қазақтың кең қолданысқа қолданыста болса, онда оның көрерменімен оқырманы қазақ аудиториясы аз, шағын. Енді бүгінгідей жағдайда ол қазір біздің Қазақстанда біреулер 78%-ға жетті деп жатыр қазақ халқы. Иә. Оның өзі түгел, бірақ қазақша сөйлемейді. Оның өзі түгел қазақша сөйлемегенмен оның есесіне басқа ұлттың өкілдері бар, қазақша сөйлейді. Мәселен, өзбектер бар, қазақшаға судай, татарлар бар, немістер бар. Білесіз ғой, Әзербайжан ана Алматыда күнде көрсетеді, апайымыз бар ана. Әзербайжан. Мәселен, ол қазақ емес, бірақ қазақтың тілін асыл осман деген. Сізбен бізден жақсы біледі. Сондықтан алғанда ол қазақша біле қоймайтын қазақтар да бар. Оның өзіне қазақша білетін басқа ұлттың өкілдері де бар.
Сонда енді қазір бұны айтып отқаным, қазір журналистердің қолында оқырманды өзіне қарай алып кету. Сұрағаным бер. Сұрағаным бер. Сонда оқырмандар келеді. Мүмкін бір күнде бір айда келе қоймас, бірақ келеді. Енді мынау жасырадым жоқ, КТК деген телеарна бар, 31-ші арна деген бар. Олар енді кейде әлгі қоқыс жиналмай жатыр, көше сыпырылмай жатыр деген сияқты кетіп қалады. Дегенмен тартады. Ол көрермендер тартады. Көрермендер соларды қарағысы келеді. Көрдіңіз бе? Енді осы жерде бір мәселе туындайды. Жаңағы коммерциялық арналар мысалға олар таза өзінің табысына жұмыс істейді. Ал табыс қайдан келеді? Жаңа өзіңіз айтқандай тауарды өткізу арқылы келеді. Ал енді мынау бізде мемлекеттік арналар мысалы мемлекеттік басылымдар бар, жалпы ақпарат құралдары. Бұл жерде мемлекеттік бақылау күштірек. Мемлекеттің жаңағы идеологиясын, мемлекеттің саясатын насихаттау жағы күштірек. Осы дұрыс па сіздің ойыңызша? Енді сіз мысалға шетелге де шығып жүрсіз өзіңіздің мысалға өмірлік мына кәсіби тәжірибеңізді жалпы дамыған елдерде қалай қойылған осы мәселе? Енді ол мемлекеттік идеология мен мемлекеттік саясатты сырт тастауға тағы да болмайды. Ол біздің мемлекетіміздің қауіпсіздігі былай алғанда. Жалпы әлемде мынау бірақ содан мемлекеттік жаңағы ақпарат құралдары өзінің тұтынушысын жоғалтады көп жағдайда. Бұл былай ғой, енді біз әлемде тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралдары деген бар. Мен өз басым ондай сөз бойынша сені қоймаймын. Мүлде тәуелсіз дүние болмайды. Бәрібір бір мүддеге байлы. Ол жоқ, ол мүддеден бұрын мысалы сол бұқаралық ақпарат құралын қаржыландырып отқан бір магнат бар. Ол соған тәуелді. Ал ол магнаттың да артында тұрған жалпы мемлекет істейін десе істейді. Сөйлетпейін десе сөйлетпейді. Осы өзінің территориясында өмір сүріп жатқан кез келген бұқаралық ақпарат құралы. Мына Еуропаның мен жаңа Euronews сайтынан басқа мен соны байқаймын. Олар сөйлейді Еуропаның сөзін сөйлейді. Ал мұхит жағында Американың сөзін сөйлейді. Сөйлемей көрсін. Иә. Ал енді бізге келсек, ол жаңағы мемлекеттік тапсырыс деген бар ғой. Мемлекет, үкімет, мәселен, кез келген бұқаралық ақпарат құралына өзінің идеологиясын, өзінің жаңағы жұмысын көрсету үшін ақша төлейді. Ол жарнама сияқты есеп. Дөрек, мысалы, түрінде айтсаң, жалпылай айтқан жарнама сияқты. Сен оның ақшасын алдың, сен оның көрсетуге міндеттісің. Әрине. Бір жағынан алғанда. Екінші жағынан... іскерлік қатынас. Иә, оның сыртында енді сен сол мемлекет өмір сүріп отқаннан кейін, ол өзіңнің елің отаның болғаннан кейін, оның да жақсы жақтарын айтуға міндеттісің. Ол елдің бәрі айтып кеттім ғой. Бұл мемлекеттің қауіпсіздігі үшін, мемлекеттік саясатты насихаттау. Соны жаңа жүргізіп отырған бәрін айтып отыру міндет. Ол мемлекеттің саясатын қолдамай, сен ол мемлекетте қалай өмір сүресің? Ол барлық елде солай. Барлық елде біз айтамыз ғой, мысалы ана мұхит арғы бетінде келді демократияның отаны деп. Ол жерде мысалы баяғыда Иракқа шабуыл жасағанда жергілікті халық жұлдыздары бар, Голливуд жұлдыздары бар, ақын жазушылары бар, басқалары бар қарсы шыққан. Мен бұл басқыншылық деп. Соларды сыпайы ғана үйлеріне кіргізіп, үйден шықпайсыңдар деген. Бұл мемлекеттің шығармайды. Олардың өнің көп шығармады дейсіз. Шығармайды. Шығармайды. Өйткені мемлекет, оның үстінде Америка сияқты мысалы, алып мемлекет, ана көшедегі олаған шолаған халықтың айтқанымен жүрмейді ол. Оның өзінің ұстанымы бар, өзінің жаңағы мақсат міндеттері бар. Ол соны жүзеге асырады қайтсе де. Мен осы сұрағын алғанда ол әрине оқырман журналист жаңағы жерде айтқанда қазақ сөзімен айтсақ арбаны сындырмай өгізді де өлтірмей шығып кететін жолды қарау керек. Мемлекеттің де идеологиясын жеткізе білу керек халыққа. Бірақ халық сонымен бірге халыққа қажетті жағында. Тіпті сол мен сізге айтайын, ауыл шаруашылығын алайық. Бұрын кеңестік заманда малғы сату жауап науқан деген сияқты айдарлар болатын. Малық сату, тұқым себу, егін ору, қой қоздап, солай деген болатын. Тақырыптар болатын. Қазір Құдайға шүкір ол жоқ. Енді қазір мысалы егінді беруге болады халыққа. Өйткені нан ғой. Мысалы биыл нан
қаншалықты болады. Бұлды әркімнің өміріне әсер етеді мысалы. Нан жемейтін адам бар ма? Иә. Оны қанша мысалы? Сол ауыл шаруашылық құрылымында да еңбек етіп отыр қаншама. Еңбек етіп отыр. Қаншама ауылдар сол ауыл шаруашылық құрылымдарының арқасында тұр. Иә. Егер ол бидай шықпай болса, мәселен мына Қостанай облысында былтыр 100 мың гектарға егіп, 520 мың гектар. Оның мынасы бидай, мынасы тары, мынасы арпа, қарақұмық. Иә. Сол арқылының бағасы арзандауы мүмкін. Өнім көбейсе бағасы арзандауы мүмкін. Халықты қызықтыратын сол баға. Иә. Жұмыс орны көбеюі мүмкін. Жаңағы гектар көлемі арту арқылы. Міне осылай халыққа керек жағымен байланыстырып отырса, беруге болады, ештеңе жоқ. Әлемдік жағдаймен салыстырып отыруға болады. Әлемде мысалы үшін егін шаруашылығы қалай дамып жатыр, бізде қалай дамып жатыр. Иә, жалпы күнделікті жаңалықтың сыртында енді бұл сараптап, талдап деген сияқты. Иә. Арқай дамуын көрсетіп. Енді өзіңіз осы құтты мекен Қостанай өңірінің тумасысыз, өзіңіздің мынау қызмет өмір жолыңыз туралы бір қысқаша айтып кетсеңіз. Еңбек жолыңызды қайдан бастадыңыз? Мен еңбек жолымды әскерден кейін, мен жалпы орта мектепті бітіргеннен кейін Алматыға бардым. Сол замандағы жастар сияқты қазіргі документ тапсырып, бұл кезде Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университеті деп аталады. Сол балалықтың салдары ғой, документ тапсырып, емтихан тапсырмаймын, мен осы Қостанайға келдім. Ана оқуға түсе алмаймын, ауылдан шыққан бала, университетке қайдан түсемін, дайындығым жоқ деп. Өзім елден шыққанда соған дайындаламын деп барғам, дайындық бола алмады енді. Осында келіп, мен осында кооперативный техникумға оқуға түстім. Онда оқып жүріп, жасым 17-де, бұның не оқу екенін түсінбедім шынымды айтсам. Мынаны бітіргенде мен ертең сатушы боламын ба деп ойладым. Ол заманда еркектер сатушы бола қоймайды. 70-ші жылдардың басында. Негізі бірақ өте пайдалы. Өте пайдалы. Оны қайдан білейін. Сонымен не керек, ол оқуды бәрін тастап, мен армияға кеттім 73 жылы. 75-ші жылы армиядан келдім. Менің әке шешем мүгедек күйіп қалған кісілер болатын. Әкем 70-тен асқан, шешем 60-тан асқан. Сосын ол кісілер мені қолымдағы жалғыз баламын. Мен алысқа жібергісі келмейді, мен оны түсіндім. Сосын мен механизатор болып, совхозға жұмысқа кіріп кеттім. 3 жыл мен механизатор болдым. Сол жерде жүріп мені партия қатарын алды. Мен сол жерде жыл сайын грамот аламын, жыл сайын мақтап аламын. Иә, арақ ішпеймін мен ол кезде. Жастар әлгі әскерден келіп арақ ішеді ғой. Мен арақ ішпеймін. Тәртіпті болдым. 3 жыл жұмыс істегенде 2 су жаңа техника берді маған. 3 жылдың бір жылында ғана ескі техникамен жүрді, одан кейін жылда су жаңаны маған берді. Михайдатыр, ауылда шөп шабасыз. Шөп шабамыз. Масштабға көмектесіп. Масштабға көмектесіп. Егін орағына да қатыстым, мен егін тұқым себуге де қатыстым. Еңбек жолымыз. Қарапайым жұмыстан. Қарапайым жұмыстан бастадым. Сосын енді оқу керек деген ой болған баста тұрған. Ал механизатор болып жүріп оқу қиын. Сосын мен сол совхоздағы орта мектеп бар. Мерек орта мектебі деп аталады. Орысша қазақша. Соған жұмысқа тұрдым. Енді қандай жұмысқа тұрамын? Мен жаңағы механизатор болғаннан кейін 9-10 класста еңбек сабағы деген бар. Сол еңбек сабағынан сабақ бердім. Содан кейін басқа сабақтардан ауыстым. Кейін келе мектеп интернатында жұмыс істедім. Интернат меңгерушісі болдым. Сөйтіп жүріп мен Алматыда қазгуда журналистика факультетін бітіріп алдым. Сырттай оқып? Сырттай оқып бітіріп алдым. Сөйтіп 85-ші жылы қолыма диплом тиді. Диплом тиген күні мен өзі Қостанайға келдім. Сіз неше жастасыз сонда? 30-дамын. Дәл 30-дамын. Дәл 30-дамын. Журналистикаға сіз сол 30 жасыңыздан бастадыңыз. 30 жасымда газетке, аппаратқа 30 жасымда келдім. А былай ауылда жұмыс істеп жүргенде жазып тұрған шығарсыз? Жазып, алғашқы дүние менің коммунизм таңы деп аталатын ол кезде облыстық газет 72-ші жылы шықты. 72-ден бастап сол ақырындап шығып тұр. 76-дан бері қарай жиірек шықты. Өйткені мен 73-пен айтып отырмын ғой, 75-ке қарай армияға кетіп қалдым да. Үзіліс болып қалды. Армиядан келгеннен кейін 76-дан бастап кәдімгі жазып тұрдым. 79-дан бастап мен кәдімгі әлгі ол кезде қоғамдық тілші, штаттан тілші деген болатын. Сол кезде жаңағы сізді журналистикаға бейімдеп былай бір жазуды үйреткен ұстаздарыңыз болды ма? Маған енді ұстаз болған жоқ. Өйткені бұл маған себеп жаңағы әңгіме. Кеңесшілер дейміз ғой, редакциялар, журналистер. Жоқ, ондай болған жоқ. Өйткені айтып отырмын, 30 жасында келдім ғой. Мен былайша айтқанда ақыл тоқтатып жоқ, ауылда жүріп мақала жазып жүрген кезіңізде редакцияланып шығатын ба жазғандарыңыз? Ол кезде редакцияланатын шығар енді аузымыз. Жалпы мынау облыстық радиода сол жылдары Ахмет Бөгенбаев деген бір үлкен кісі істеді.
Ол кезде біз облыстық радиоға да кезекке жаза беретінбіз кезек-кезек. Содан мен соған бір қолмен жазып, 5-6 бет материал алып келдім. 4-5 парақ қойдым. Сон жаңағы сен үлкен кісі болатын, оқып, өзің жаздың ба, деді, өзім жаздым, деді. Бірде бір түрініктесін өзгерткен жоқпын, деді. Соғалып мен радиоға кетеді, деді. Енді газетке келгенде де, кәдімгідей 30 жасқа келіп, ақыл тоқтатқан, ақыл тәжірибем бар. Газеттің жаңағы жанрлары туралы университеттен аз білім алдық та. Осында газетті оқып өстіңіз. Оқып өстік, бала кезімізден көп кітап оқыдық. Көз алдыңыздағы нәрсе ғой. Оның сыртында жаңағы айтқандай, ол кезде облыстық газеттер малық сатуды, шөп шабуды, мал төлдетуді жазады. А мен оның соның ортасынан келдім. Көзіммен көріп, қолыммен ұстап келдім. Маған оны жазып өте оңай болды. Бірақ мен айта кетейін, мен жалпы ол мал шаруашылығы жағына онша көп бара берген жоқпын. Мен мына әлеуметтік рухани, мен мәдениет бөлімінде жұмысқа тұрдым алдым мен. Одан кейін партия тұрмысында бөлімінде істедім. Сондықтан мен негізінен сол адамдардың өмірі туралы жаздым, адамдар туралы. Мал шаруашылығына, мен ауыл шаруашылығына жолаған жоқпын. Кейін мына осы Социалистік Егемен Қазақстан газетінде 23 жыл жұмыс істегенде ғана мен сол экономика мәселесімен айналыстым. Сіздің енді мына сізбен енді сізден сұрайтын әңгіме көп енді негізі, бірақ біздің уақытымыз таяп қалған екен соңына. Осы алда мінекей журналистер күні келе жатыр, төл мерекеміз, бәріміздің кейінгі толқынға өзіңіздің аға буын ретінде айтар тілегіңіз. Айтар тілегіміз енді жаңағы оқырмандарына адал болу керек қой, өйткені көрермендеріне, тыңдармандарына, өйткені олар сенеді. Осы журналист айтты деп ертең жұртқа айтып жүреді. Сол кезде ол бүтірік болып жатса, біріншіден ана жігіттің абыройына нұқсан келеді журналистердің, екіншіден оны тыңдамайтын болады одан кейін. Ой, бұл қой дейді бұл журналист. Жаңағы айтты қой, біздің жазған дүниелеріміз ол біздің тауарымыз. Соны өтімді алу үшін жалпы журналистің беделі оның материалына оқылымды болу үшін, тартымды болу үшін рөл ойнайды. Мысалы, аты мәлім журналист болса, беделі бар журналист болса, оның материалын жүргізіп жүріп оқиды. Оның жаңағы хабарларын теледидар арқылы ұйымдастырған ерінбей уақытын соны бөліп, соны тыңдайды, қарайды. Сондықтан сол жағына ұмтылу керек. Уақыт қазір бұрынғыдай емес, ғарыштап дамып бара жатыр. Бұрын ондаған жылдар бойы, 20 жылдар бойы мысалы өзгермей тұра беретін бір орында. Қазір бүгін былай, ертең былай болып жатыр мәселе. Кеше ғана анау кнопкалы телефон дейміз ғой, соған мәз одан кейін смартфон деген шықты. Ертең одан да басқа бірдеме шығады деп жатыр қазір. Бұл заманның дамуын көрсетеді. Міне журналистер осы дамуға ілесе білу керек. Көштен қалмау керек. Міне сонда ғана нағыз журналист бола алады. Сейфолла аға, мынау мәнді мағыналы сұхбатыңыз үшін сізге көп көп рахмет. Бар бастаған істеріңізге сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, біз осы жерден тізгінді тартып өздеріңізбен қоштасамыз. Эфирде келесі кездескенше сау, сәлемет болыңыздар.